Ұлттық валютаның еркін айналымы сыр кәсіпкерлерінің әлеуетіне кері әсер етпейді. Керісінше, бәсекелестікке шыңдалып, қызмет көрсету сапасын арттыруға сеп болуда. Қызылорда облысы Жалағаш ауданының тумасы Ғабден Әбуов алғашында сынған көліктерді ауласында жөндеп жүрді. Кейіннен даму қорынан 8 миллион теңге несие алып, техникалық қызмет көрсету кешенін ашты. Қазір көлік жуу, авто бөлшектер дүкені, жанармай құю бекеті мен қоғамдық тамақтану орнында 20 шақты Жалағаштық тұрғындар жұмыспен қамтылған. Теңгенің еркін айналымға шығуына байланысты мінекей бізге ешқандай оған әсері тиіп атқан жоқ. Ешқандай жұмысшылар қысқармайды, әлі қарай жұмысымыз жасай береміз. Жасап атқан тауарларымыздың, неміздің бағалары бұрынғы бағада қалады, ешқандай өзгеріс болмайды.